Испанияның Майорка жағалауында жауын соңы тасқынға ұласып, 5 адамның өмірін қиды. Үстесі жоғалғандар саны 12-ден асқан. Құрбандардың қатары әлі де өсуі мүмкін. Соңғы деректер бойынша тоқтаусыз жауған нөсерден өзен арнасынан тасып, Сан-Лоренцо деген қаланы су басқан. Жолдар шайылып, көліктер бір-біріне кептеліп қалды. Қауіп төнген аудандарда мамандар іздеу құтқару операцияларын жүргізіп жатыр. Оларға көмекке Валенсия қаласынан арнайы 3 тікұшақ пен 1 әскери ұшақ жеткізілді. Жергілікті ақпарат құралдарының деректеріне сүйенсек, құрбандардың арасында британдық жұп бар. Қалғандары жайлы деректер қазір анықталып жатыр.